Жезқазғанда қазақы шапан киіп домбыра асынған бір топ өнерпаз бастаған шара шеруге ұласты. Бейбітшілік даңғылы арқылы алғашқы құрылысшылар алаңына дейін жүріп өткен Бұхара ұлттың бой тұмарына айналған домбыраға деген құрметін осылай көрсетті. Қара домбырадан күй төгіліп көрермендердің қатысуымен ұлттық аспапта ән орындаудан түрлі сайыстар ұйымдастырылды. Өнерпаз халықтың асылынан артық қастерлеп қақ төрнелген сүйікті домбырасына құрметі ерек. Жылдан жылға мерекенің де мән-маңызы артып келеді. Облыс орталығындағы басты көшенің бойымен жүріп өткен шеру соған дәлел. Ұйымдастырушылар бұқаралық шараны өткізудегі мақсат елдің рухын көтеріп танымын арттыру дейді. Бүгінгі домбыра күні мерекесі осы Ұлытау облысында алғаш рет тойланып жатқаны осындай кең көлемдегі жүрекке үлкен мақтаныш ұялатады. Бүгін мінекей қазағымыздың күйі күмбірлеп, домбырасы жадымызда жаңғырып, жанымызды күй боп тербеп, көңіл күйімізге ерекше әсер етіп атқанын ашық айтуға болады. Бұл күні күмбірлеген күйден шашу шашылып, күміс көмей әншілер тек домбыраны сүйемелдеумен ән жырғады. Халықтың қуанышы мен қайғысын тең бөлісіп, жабыққанда жұбаныш бола білген ұлттық аспап жайлы ұлағатты әңгімелер айтылды. Мерекелік кешке жиылған көпшілік арасында домбырамен ән салу, күй шерту аталымдары бойынша сайыстар ұйымдастырылды. Домбыра қазақтың ұлттық аспабы болғаннан кейін, соны өзім көтеріп жүрмін. Маған негізі домбыраның әні рух береді, яғни Құрманға Сағырбайдың адай күйлері. Мен негізі осындай ақшалай сертификатты бірінші рет алып тұрмын, сондықтан өте қуаныштымын. Кешке келген өнерпаздар әуезді ән күйге бөленіп қана қоймай, домбыра туралы танымын кеңейтетін деректерге қанықты. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Көшақ Ерасерікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы.